Номері 13-ші дәріс. Тақырыбы: ерекшеліктердің құрылымдық өңделуі. Жоспары: ерекшеліктерді өңдеу. Қателер және ерекшеліктер аяқтау өңдеушілері. Ерекшеліктерді өңдеу. Win32-дегі ерекшеліктерді құрылымдық өңдеу бағдарламалардың сенімділігін қамтамасыз ету механизмін ұсынады. Соның арқасында қосымшалар адрестеуді алып тастау, арифметикалық ақаулар және жүйелік қателер сияқты болжанбайтын оқиғаларға жауап бере алады. CEN қолдану бағдарламаларға бағдарламалық блоктың кез келген нүктесінен дұрыс шығуға және олардың жұмысын қалпына келтіру үшін бағдарламашы ұсынған қателерді автоматты түрде өңдеуге мүмкіндік береді. Сен ресурстарды уақытылы босатуға және блокты, ағынды немесе үдерісті бағдарламаның басқаруымен немесе ерекше жағдайдың пайда болуына жауап ретінде аяқтанғанға дейін кез келген басқа тазарту жұмыстарын жүргізуге кепілдік береді. Сонымен қатар, сен қолданыстағы бағдарламалық кодтарға оңай қосылады. Көптеген жағдайларда бағдарламаның логикасын жеңілдетеді. Ерекшеліктер және ерекшені өңдеушілер. Ерекшеліктер болмаған жағдайда кез келген стандартты емес жағдайдың пайда болуы, мысалы, нөлдік көрсеткішті өзгерту немесе нөлге бөлу әрекеті бағдарламаның орындалуын дереу тоқтатуға әкеледі. Бір уақытта туындауы мүмкін мәселелерді суреттейтін мысал ретінде бағдарлама жұмысын аяқтағанға дейін жойылатын бағдарлама жасайтын уақытша файлдарды атауға болады. Сен, егер ерекшелік пайда болса, уақытша файлдарды жоятын бағдарламалық жасақтама кодының блогын немесе ерекшелік өңдеу үшін анықтауға мүмкіндік береді. Try немесе except блоктары. Мұның бәрі стандартты емес жағдайлардың пайда болуын бақылауға ниет білдіретін бағдарламалық кодтың нақты блоктарын анықтаудан басталады. Содан кейін осы блоктарға төмендегі сипаттамаға сәйкес ерекше өңдеушілер ұсынылуы керек. Функцияны тұтастай алғанда, оның жеке бағдарламалық блоктарын немесе ішкі функцияларын олар үшін тәуелсіз ерекше өңдеушілерді қамтамасыз ете отырып бақылауға болады. Төменде жеке ерекшелік өңдегіштерін қарастырған жөн болатын бағдарламалық код бөлімдерінің сипаттамалық белгілері келтірілген. Бағдарламаға орындауды тоқтату мүмкіндігін берудің орнына қатенің салдарын жоюды ұйымдастыру қажет болған жағдайларда тіркелетін қателердің оның ішінде жүйелік шақырулар қателерін туындау мүмкіндігі. Инициализациясы дұрыс орындалмаған көрсеткіштерді атын өзгертуге тырысу ықтималдығын арттыратын көрсеткіштерді қарқынды пайдалану. Массивтер түрінде деректерді қарқынды пайдалану. Бұл массив элементтерінің индекс мәндерінің рұқсат етілген ауқымынан тыс шығаруымен бірге жүруі мүмкін. Бағдарламада нақты сандардың өзгермелі нүкте сандары қатысуымен арифметикалық амалдар орындалады және де нөлге бөлу, есептеу және толып кету кезінде дәлдіктің жоғалуы әрекеттерімен байланысты ерекше жағдайлар туындауы мүмкін. Бағдарламалық жасақтама арқылы немесе олардың өнімділігі мұқият тексерілмегендіктен ерекше жағдайларды тудыруы мүмкін функция шақыруларының болуы. Бағдарламаның белгілі бір бөлігінде болуы мүмкін ерекшеліктерді бақылауды қадағалау үшін төменде көрсетілгендей оған try және except блоктарын жасау керек. Оның жазылу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Try және except компилятормен танылатын кілттік сөздер. Өңдеушілердің әрекет ету аймағын арнайы try кілт сөзімен басталады және except кілт сөзімен өңдеушілердің сипаттамасынан бұрын аяқталады. Try блоктары әдеттегі қосымша кодының бөлігі болып табылады. Егер кодтың осы бөлімде ерекшелік болса, операциялық жүйе басқаруды ерекшені өңдеушіге береді. Ал except кілт сөзінен кейінгі бағдарламалық код блогы болып табылады. Келесі әрекеттердің сипаты
сүзгі орнегі параметрінің мәнімен анықталады. Ерекшелік try блогының ішінде орналасқан блокта да пайда болуы мүмкін екенін ескеріңіз. Бұл жағдайда орында уақытын қолдау құралдары ондағы ерекшелік өңдегіші туралы ақпаратты табу үшін стекті ашады. Содан кейін басқаруды осы өңдеушіге береді. Дәл солай ерекшеліктер try блогында туындаған функциялардың ішінде пайда болған жағдайларда да болады. Сүзгі өрнектері және оның мәндері. Except операторындағы сүзгі өрнегі параметр ерекшелік пайда болғаннан кейін бірден есептеледі. Өрнек ретінде литералды тұрақты сүзгі функциясын шақыру сүзгі функциясы немесе шартты өрнек әрекет ете алады. Қалай болғанда да өрнек келесі 3 мәннің біреуін қайтаруы керек. Exception, execute, handler жүйе ерекше жағдайларды өңдеу блогының операторларын орындайды. Бұл әдеттегі жағдайға сәйкес келеді. Exception, continue, ch жүйе осы ерекшелік өңдегішті елемейді және ерекшелік өңдегішін тапқанға дейін осы процесті жалғастыра отырып, ерекшелік өңдегішін қамту блогында табуға тырысады. Exception, continue, execution жүйе басқаруды бірден ерекшелік пайда болған нүктеге қайтарады. Кейбір ерекшеліктер жағдайында бағдарламаны одан әрі орындау мүмкін емес. Бірақ егер мұндай әрекеттер жасалса, онда қайта ерекшелік жасалады. Ерекшелік кодтары. Туындаған ерекшелік түрін дәл анықтау үшін ерекшелік блогы немесе сүзгі өрнегі келесі функцияны қолдана алады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Ерекшелік коды ерекшелік пайда болғаннан кейін бірден алынуы керек. Сондықтан сүзгі функциясы get exception код функциясын шақыра алмайды. Бұл мәселені шешудің әдеттегі әдісі бұл шақыруды сүзгі өрнегінде келесі мысалда көрсетілгендей орындау. Онда ерекшелік коды пайдаланушы ұсынатын сүзгі функцияның аргументі болып табылады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Бұл жағдайда бұрын көрсетілген 3 мәннің бірі болуы тиіс. Сүзгі өрнегінің мәні анықталады және сүзгі функциясымен қайтарылады. Өз кезегінде осы функциямен қайтарылған мәнді анықтау үшін ерекшелік коды қолданылады. Мысалы, сүзгіні өзгермелі нүкте операцияларын орындау кезінде пайда болған ерекшеліктерді өңдеуді сыртқы өңдеушіге ал жатқа кіру бұзылыстарын өңдеуді ағымдағы өңдеушіге беруге болады. Get exception код функциясы қайтаратын мүмкін ерекше кодтардың саны өте үлкен, бірақ оларды бірнеше санатқа бөлуге болады. Бағдарламаның тиімді емес әрекеттерді орындауы, мысалы, төменде келтірілген. Ерекшеліктер, егер олар heap generate exceptions жалаушасын қолданса, heap alloc және heap grade жад үлестіру функциялары арқылы жасалады. Олардың сәйкес мәндері мына жерде келтірілген. Rise exception функциясын шақыру арқылы жасалған пайдаланушы анықтаған ерекшеліктердің кодтары. Әртүрлі арифметикалық ерекшеліктердің кодтары. Олардың мысалы мына жерде келтірілген. Жетушілер қолданатын ерекшеліктер, мысалы, мына жерде келтірілген. Get exception in formation функциясы оны тек сүзгі өрнегінен шақыруға болады және қосымша ақпаратты, соның ішінде пайдаланылған процессорға қатысты айрықша ақпаратты қайтарады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген. Процессорға қатысты да оған қатысты емес барлық ақпарат басқа екі құрылымнан тұратын exception pointers құрылымында болады. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген және онда қолданылатын параметр элементтер туралы ақпарат төменде келтірілген. Қателер мен ерекшеліктер. Қателер де бағдарламаның белгілі жерлерінде кей мезгілде туындауы мүмкін ерекше жағдайлар түсініледі. Сонымен жүйелік шақыруларды орындау кезінде пайда болатын қателерді анықтау және олар туралы хабарламаларды дереу шығару бағдарламаның өзі жұмысының
логикасымен қамтамасыз етілуі керек. Сондықтан бағдарламашылар бағдарламалық кодқа, мысалы, файлдан деректерді оқу әрекетін аяқтаудың сәттілігін тексеруге жауапты бөлімдерді нақты қосады. Екінші жағынан ерекшеліктер бағдарламаның кез келген жерінде пайда болуы мүмкін. Сондықтан барлық ерекшеліктерді нақты тексеруді ұйымдастыру мүмкін емес, немесе іс жүзінде орынды емес. Мұндай жағдайлардың мысалдары нөлге бөлу немесе қол жетімді емес жат аймақтарына жүгіну әрекеттері болуы мүмкін. Сонымен қатар қателер мен ерекшеліктер арасындағы айырмашылықтар жеткілікті шартты болып табылады. Windows Help Unlock және Help Grade функцияларын қолдана отырып, оны бөлу кезінде жад жетіспеген жағдайда пайда болатын ерекшеліктерді генерациялауды басқаруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар бағдарламалар Rise Exception функциясын қолдана отырып, бағдарламашы анықтаған кодтар мен өз ерекшеліктерін жасай алады. Ерекшелікті өңдеушілер GoTo немесе LongJMP ауысу операторларын пайдаланбай, бағдарламаның басқаруындағы ішкі блоктардан немесе функциялардан шығудың ыңғайлы механизмін қамтамасыз етеді. Бұл мүмкіндік, егер блок, мысалы, ашық файлдар, жад немесе синхрондау сандары сияқты ресурстарға қол жеткізсе, пайдалы болады. Өйткені өңдеуші осы ресурстарды босату міндетін өз мойнына алады. Сондай-ақ, бағдарламаны міндетті түрде аяқтамай, ерекшені өңдеушінің кодын орындағаннан кейін жалғастыруға болады. Сонымен қатар, блоктан шыққаннан кейін бағдарлама FP ерекшелік маскасы сияқты жүйенің бұрынғы күйін қалпына келтіре алады. Қосымша мен туындайтын ерекшеліктер. Rise Exception функциясын қолдана отырып, оны орындау барысында бағдарламаның кез келген нүктесінде ерекшеліктерді қалыптастыру мүмкіндігі бар. Бұл бағдарламаға пайда болған қателерді ерекше жағдай ретінде анықтауға және өңдеуге мүмкіндік береді. Оның жазылу синтаксисі мына жерде келтірілген және онда қолданылатын параметрлер туралы төменде айтылған. Аяқтау өңдеушілері. Аяқтау өңдеушілері негізінен ерекше өңдеушілермен бірдей мақсаттарға қызмет етеді. Бірақ бағдарламаның қалыпты орындалуы нәтижесінде ағын блоктан шыққан кезде, сондай-ақ ерекшелік пайда болған кезде орындалады. Екінші жағынан аяқтау өңдегіші ерекшелікті тани алмайды. Аяқтау өңдеуші try және finally операторында finally кілттік сөзін қолдану арқылы жасалады. Бұл оператордың құрылымы try except операторының құрылымына ұқсас, бірақ сүзгі өрнегі жоқ. Ерекше өңдеушілер сияқты аяқтау өңдеушілері дескрипторларды жабуға, ресурстарды босатуға, маскілерді қалпына келтіруге және блоктан шыққаннан кейін жүйенің белгілі күйін қалпына келтіруге бағытталған басқа әрекеттерді орындауға ыңғайлы мүмкіндіктер береді. Мысалы, бағдарлама блок ішіндегі return операторын орындай алады. Барлық жұмысты аяқтау өңдеушіне қоқыс жинау үшін қалдырады. Осының арқасында тазалау кодын блоктың кодына қосу немесе GoTo операторының көмегімен тазалау кодына өту қажет емес. Оның жазылу синтаксисі мына төменде келтірілген. Try блогынан шығу. Аяқтау өңдеушісі бағдарламаның логикасына сәйкес келесі себептердің бірі бойынша try блоктан шығу жүзеге асырылған кезде орындалады. Try блогының соңына жету және аяқтау өңдеушісіне құлау. Келесі операторлардың бірін блоктан тыс шығатын етіп орындау. Return, break, GoTo, LongJMP, continue, leave. Ерекшелік. Авариялық аяқтау. Try блокының соңына жетуден және төмен қарай құлаудан басқа немесе leave операторын орындау себептері бойынша бағдарламаны орындаудың кез келген аяқталуы авариялық аяқтау болып саналады. Leave операторының нәтижесі try блогының соңына өту және басқаруды бағдарлама мәтінінен төмен беру бұл GoTo операторын қарапайым пайдаланудан әлдеқайда тиімді, өйткені ол стекті ашуды қажет етпейді.
Try блогунун калай аякталганын аныктоо үчүн аяктоо өңдөөчүндө келеси функция колдонулат. Унун жазылуу синтаксиси мына жерде келтирилген. Блоктун орундалуу авариялык жагдайда аякталган кезде бул функция true man, калыптуу жагдайда false man кайтарат. Аяктоо өңдөөчүсүнүн орундалуу менен одан чыгуу. Аяктоо өңдөгүчү немесе финальный блогу жумушун бакылайтын блок немесе функция контекстинде орундалат. Башкаруу аяктоо операторунан келеси операторго өтүү мүмкүн. Аяктоо өңдөгүчү башкаруу берүү операторун орундаган кезде тагы бир мүмкүндүк бар. Тагы бир мүмкүндүк эрекчиликтин пайда болууна байланыштуу өңдөгүчүдөн чыгуу. Финальный жана эксе блоктарынын үйлөсүмү. Бир трай блогунда тек бир финальный блог немесе бир гана эксе блогу болуу мүмкүн. Бирок бир убакта көрсөтүлгөн эки блог боло алмайды. Сонымен катар бир блокту экинчисине салууга уруксат этилет. Ол жиі колдонулат. Төмөндөгү код толугу менен жумуш істейт жана багдарлама башкаруудагы циклден чыккан кезде немесе эрекчилик туундоо натыйжасында убакытча файлдарды жоюуга кепилдик берет. Сонымен катар кодду нақты сандар катысатын эсептөөлөр жүргүзүлөтүн жерде орналасқан try эксеп ички блогу бар. Бағдарламалык кодтун жазылуу синтаксиси мына жерде келтирилген жана булар тууралуу кыскача түшүнүктөр жазылган. Кордундай келе бул дәрісте эрекчиликтер түшүнүгү жана олардын пайдалануунун тиімділігі тууралуу айтылды. Және ерекшеліктерге қолданылатын операторлар, функциялар, кілттік сөздер туралы түсінік берілді. Дәріс соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.